Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Ғазиза Мұхамеджанова. Алматы халықаралық әуежайы техникалық себептермен қонатын рейстерге жанармай құюды уақытша тоқтатты. Бұған отандық әрі импорттық отынның тапшылығы және оны жеткізудегі қиындықтар себеп болған. Мұндай шешім тұрақты жолаушылар және коммерциялық жүк рейстерінің тоқтап қалмауы үшін қабылданып отыр, деді әуежайдың баспасөз қызметі. Жағдай жақсарғанша солай болады, ал энергетика министрлігі 3 шілдеде өткен кеңесте азаматтық авиация комитетін әуе компаниялары мен әуежайларда Павлодар мұнай химия заводында жөндеу жұмыстарының басталатынын және керосиннің жетпейтін мөлшерін импорттау керектігін алдын ала ескерткенін айтады. Биыл қазақстандық тұтынушылар үшін Ресейден 300 мың тонна авиакеросин импорттау жоспарланған, бірақ 5 айда 31 мың тонна ғана жеткізіліпті. Мұнай экспортын әртараптан дұру айтарлықтай күрделі іс емес, бірақ тәуекелді жоққа шығара алмаймыз. Мәселен, қаралтынды батысқа Әзербайжан арқылы жеткізудің 3 бағыты бар. Олар Баку-Супса, Баку-Тбилиси, Джейхан және Баку-Батуми. Бірақ Каспийдің ар жағындағы көршіміз Қазақстан тек ұзақ мерзімді келісім шартқа қол қойғанын қалайды. Саладағы сарапшы Гүзель Таипова осылай деді. Әзербайжаннан бөлек Иран бағыты да бар. Бірақ аталған Ислам Республикасы батыс елдерінің санкциясына тап болғандықтан Қазақстан Америка Құрама Штаттарымен ортақ келісімге келуі керек деп ойлаймын. Бұл мәселеде арбаны да сындырмай, өгізді де өлтірмей алып шығу күрделіс. Бизнеске еркіндік керек, алайда саланың серпілісіне кедергі көп, соның бірі кәсіпке қойылған формальды талаптар. Негізсіз ережелерді алып тастауға болады. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов кәсіпке мемлекеттік бақылау мен қадағалауды автоматтандыру мәселелері жөніндегі кеңесте осылай деді. Тексеруші органдар осы талаптарды алға тартып, бизнесті жауапкершілікке тартпау керек. Қоғамдық тамақтану, сауда, қонақүй қызметтері, көлік және ауыл шаруашылығы салаларындағы реттеуші актілерге жүргізілген талдау қорытындысы артық талаптардың көптігін көрсетті. Премьер-министр тиісті органдарға қазақстандық нормативтік құқықтық базаны артық талаптардан тазарту жөніндегі жұмысты жандандыруды тапсырды. Бүгін елордада әлеуметтік кәсіпкерлік мамандығы бойынша оқыған алғашқы түлектер қолына диплом алды. Университет қабырғасында 2 жыл бойы білім алған 4 магистр осы салада өзінің жобаларын әзірлеп үлгерген. Олар тек өзінің бизнесін дамытып қана қоймай, әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған және мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамтып отыр. Магистрлерге әлеуметтік кәсіпкерлікті дамытудағы тәжірибесі мол мамандар сабақ берді. Олар жоба моделін әзірлеп, бизнестің бұл түрін дамыту тәсілдерін жетік меңгерді. Айта кетерлігі, бұрын соңды отандық жоғары оқу орындарының бағдарламасында бұл мамандық болған жоқ. Университет жетекшілері алдағы уақытта бұл курсқа деген сұраныс артып, жылына 10-15 адам оқуға түседі деп үміттенеді. Очень хорошая команда, которая начала передавать. Мұнда жиналған оқытушылар тобы өз ісінің білікті мамандары. Олар бізге әлеуметтік кәсіпкерлік жобаларын іске асыру жолдарын үйретті. Соның арқасында түлектер өзінің кәсібін бастап та кетті. Мемлекет басшысы бұл саланы дамытуға баса назар аударып отырғанын ескерсек, Қазақстанда әлеуметтік кәсіпкерліктің болашағы зор деп сеніммен айтуға болады. Жыл басынан бері елімізде жемқорлық фактісі бойынша 800 адам ұсталған, оның 1140-ы әртүрлі деңгейдегі басшылар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі 430 миллиард теңге мемлекетке қайтарылғанын мәлімдеп отыр. Оператор Роб мекемесінің ісі бойынша 180 миллиард теңгеден астам қаражат қайтарылған. Сондай-ақ агенттік қызметкерлері мемлекетке құны 57 миллиард теңге болатын 600-ден астам темір жол кірме жолын қайтарыпты. Одан бөлек азық-түлік бағасын тұрақтандыру үшін бөлінген 39 миллиард теңгенің нәтижесіз пайдаланылғанын анықталып отыр. Енді бармақ басты көз қысты әрекеттермен күресудің тәсілдері де өзгермек. Агенттік әрбір облыс және республикалық маңызы бар қалалар үшін сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің картасын әзірледі. Бұл өз кезегінде өңірлердегі нақты проблемаларды шешуге бағытталады, дейді. Мы проанализировали свою систему оценки. Бағалау жүйесін талдай келе, азаматтар біздің жұмысымызға қанағаттанбайтынын байқадық. Адамдарға жақсы баспана мен жол, қолжетімді жер мен ауыз су керек, сапалы білім, медицина да бар. Ал біз мұның бәрін естімей көрсеткіш үшін жұмыс істеуді жалғастырудамыз. Сандар жемқорлықпен күрестің тиімділігін толық ашып көрсете алмайды. Мемлекет басшысы статистикалық көрсеткіштерге шамадан тыс әуестену туралы бірнеше рет айтқан болатын. Арифметикалық көрсеткіштен батыл кету талап етіледі және мемлекеттік аппараттың алдында
азаматтардың әлеуқатын қамтамасыз ету мақсаты қойылды. Ал тұрғындардың қағаздағы әлеуқаты шындыққа жанаспайды. Белгілі кәсіпкер Қайрат Боранбаевты қамауға алу мерзімі тағы бір айға созылды. Ол квазимемлекеттік сектордағы аса ірі көлемдегі қаражатты жымқырды деген күдікке ілінген болатын. Қаржы мониторинг агенттігі қылмыстық істі әлі тергеп жатыр. Боранбаев 17 наурызда 2 айға қамауға алынған еді. Содан бері ұстау мерзімі бірнеше рет ұзартылды. Соңғы күндері елімізде коронавирус жұқтырғандардың саны артып барады. Өткен тәулікте 334 адамнан COVID-19 анықталды. Бас шаһарда коронавирус инфекциясын жұқтырған 101 жағдай тіркелген. Індетке шалдыққандардың ішінде Алматы қаласы көш бастап тұр, мегаполис сары аймақта тұр, ал қалған өңірлер жасыл аймақта. Айта кетейік, қазір 2000-нан астам науқас ем алып жатыр. Әлемнің кей елінде індет қайта өршіді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының хабарлауынша, кейінгі 2 аптада вирус жұқтыру 30%-ға өскен. Еуропа мен Америкада омикронның BA4 және 5 деген түрлері кең етек жая бастады. Ал Үндістанда вирустың жаңа өзгерген нұсқасы тіркелген. My teams are following the data closely. Коронавирус жоғалып кеткен жоқ. Керісінше, кей елдерде індеттің таралуы қайта өсіп келеді. Үндістанда дерттің тағы бір өзгерген түрі тіркелді. Қазір жағдайды бақылап, зерттеп жатырмыз. Бейжіңде індеттің таралуын тежеу үшін жаңа шаралар енгізілуі мүмкін. Келесі аптадан бастап тұрғындарға адамдар көп шоғырланған жерлерге баруға тыйым салынады. Мұндай орындарға барғысы келетін азаматтар екпе салдырғаны жайлы құжат көрсетуі тиіс. Қазірге дейін 22 миллион тұрғыны бар Бейжіңде 62 миллион доза вакцина салынған. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының қызметі жаңғыртылып жатыр. Осы орайда қазақстандық топ сала бойынша әлемде үздік саналатын түрік палаталар және биржалар одағының жұмыстарымен танысты. Түрік ағайындарда кеденді цифрландыру, несие беру, тасымалдау секілді кәсіпкерлікті ынталандыру бағдарламалары сәтті жүзеге асып жатыр. Сондай-ақ ұлттық палата екі ел арасында электронды қолтаңба енгізіп, сауда жасауды жеңілдетуді мақсат етіп отыр. Осыған байланысты қос мекеме өзара электронды қолтаңба бірлескен жобасын Айта кеткен жөн, 1950 жылы құрылған Түркия палаталар және биржалар одағының бүгінде 1,5 миллион мүше компаниясы мен 81 провинцияда 365 жергілікті палатасы бар. Атамекендегі бұл өзгерістерді жақсы қабылдаймыз. Бүгінгі жиында Түркия палаталар және биржалар одағы мен Атамекен қандай жұмыстарды атқаралады. Және сервисті одан әр жоғары деңгейге көтеру жолдарын кеңінен талқыладық. Нақты жол картасын анықтадық. Бұл жүзеге асқанда Қазақстанның бизнес әлемінде оң өзгерістер орын алады. Бұл тек ел емес, өңірге де елеулі әсер етеді. Біздің Атамекен палатасында, ұлттық кәсіпкер палатасында трансформация жұмыстары өткізіп жатыр. Осы жылы біз қазір заң жүзінде өзгерістер жоспарлап отырмыз. Сол бойынша бізге өте маңызды бұл топ палатасының жұмысын үлгі ретінде қалып. Былай айтқанда әлемдегі ең мықты дамыған палата жағынан ол топ палатасы деп ойлаймыз. Сол үшін бүгінгі 3 сағаттық кездесу өте жоғары деңгейде өтті. Қазір біз жалпы топ палатасында 73 сұрақтай жолдап отырмыз. Бұны жауаптарын жаңа кездесуде алдық және келістік осы бір айдың ішінде онлайн түрде кәсіби департаменттермен сол жұмысты атқаруға тырысамыз. Қарақалпақстандағы оқиғаға байланысты осы аймақ пен шекара бекетінде қалып қойған қазақстандықтар елге оралды. Бұл туралы Өзбекстанның Қазақстандағы елшісі мәлімдеді. Онда 80-ге жуық қазақстандық қалып қойған еді. Еске сала кетейік, Өзбекстанның Қарақалпақстан Республикасында осы аймаққа қатысты конституцияға өзгерістер енгізу туралы ақпар жариялана салысымен наразылық басталып, шара тәртіпсіздікке ұласқан еді. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше, толқуларға сыртқы күштер әсер еткен. Оған заңсыз митингтер өткізуге шақырған шетелдіктер ұсталғаны дәлел дейді. Телеграм каналдарда тараған жалған хабарламаларды алдын ала бәз біреулер дайындады ғой. Елдің жаңа конституциясына ұсынылған өзгерістерді олар қабылданды деп жеткізген. Бұл халықтың талқысына салынғанын түсіндірмеген. Оны біреулер басқарып отырған. Жуырда біз барлық дәлелді жария етеміз. Сіздерді қайта жинап, бейнежазбаларды көрсетеміз.
Түркістан облысының полицейлері шартты түрде жазасын өтеп жүрген ер адамды ұстады. Сезікті аса ірі көлемде есірткі затын сақтаған. Сайрам ауданындағы көшелердің бірінде күдіктінің көлігін тінтіген тәртіп сақшылары полиэтилен пакетке салынған есірткіге ұқсас затты тауып алған. Оған бірден сараптама тағайындалды, зерттеу қорытындысына сәйкес ол 1,5 келіге жуық марихуана болып шықты. Аталған жайт бойынша Сайрам аудандық полиция бөлімі мен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабының 4 бөлігімен тергеу амалдары жүргізілді. Тергеу амалдары барысында күдікті тұлға қазіргі уақытта шартты түрде жазасын өтеп жүргені анықталды. Күдікті тұлға уақытша ұстау изоляторында қамауда. Тараз қаласының қақ ортасы нашақорлар мен бұзақылардың ордасына айналды. Кезінде жекенің қолына өткен жер телімі қазір қараусыз жатыр. Ішіндегі бұзылған ғимараттар, маскүнемдер мен қылмыскерлердің бой тасалайтын мекені болып кеткен. Бөлтірік шешен көшесінің тұрғындары күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан қалдық деп дабыл қағуда. Жұрт қирап тұрған ғимаратты тазартып, жөнге келтіруді талап етіп, талай рет әкімдіктен көмек сұрап барған. Нәтиже болмаған соң жанайқайды біздің тілшілерге жеткізді. Тек бәле болды, не істеріміз білмейміз. Мынаны айра жайрағы бұзып тастады, е бітірмейді, е бұзып кетпейді. Мындай-мындай қыздарымыз бар, мындай-мындай балдарымыз бар. Қазір көріп отырсыңыздар телевизордан. Барлық бәлелердің бәрі шығып отыр. Мәселе Жамбыл даңғылы мен Бөлтірік Шешен көшесінің арасында жатқан жекеменшік жер телімінде. Даңғылға қараған беті кафе, түнгі сауық орындары, ал бергі тұрғындар тұратын бетінің сыйқы мынадай. Ескі ғимаратты қожайындары бұзып, керегін алған соң аяғына дейін бітірмей тастап кеткен. Ашық-шашық тұрған нысанның іші, есірткі қалдықтары, күл қоқыс пен өлекселерге толып кеткен. Үзілген электр желісі төңіректегі тұрғындардың өміріне қауіп төндіріп тұр. Балаларымыз шыққысы келеді, кішкентай балалар. Нағылайын десең, үйдің айналасын бәрі шприц қаптап атқан. Түнде ортасында не алып тұрсың деп айта алмаймыз, бәлеге қаламыз. Өзімізді бірақ ұрады. Қорқынышты іші жаман. Түнімен балалар қыздар отырса не істемейді, өзің ойлашы. Темекі тартады, арақ ішеді, пивасын киеді, өлеңін айтып, би билеп, ары қарай шығып кетеді. Жергілікті тұрғындар қуыс-қуыс нысанның кесірінен талай сұмдықтың куәсі болдық деп отыр. Көргендері төбелес, ұрлық-қарлық көбейген. Олар қаңтар оқиғасы кезінде жоғалған қару-жарақ, жарылғыш заттар осы жерге жасырылған ба деп қауіптенеді. Келеді суретке түсіріп кетеді, суретке түсіріп кетеді, не істеп жүрсіздер? Ана қаңтар оқиғасынан кейінгі болған жағдайдан кейін біз қару-жарақ іздеп жүрміз. Знаешь, күдікті нәрсе бар. Онда құртсын бұл зданияны. Қазір есірткі тасымалдап сатушылар наша жасыратын болған. Тұрғындар қылмыс үстінде көріп қалып, ұялы телефонға түсіріп алған жағдайда болыпты. Байқап қойған белгісіз біреулер қорқытып қоқан-лоққы көрсеткен. Енді жұрт бала шағасының өміріне қауіптеніп үрейде отыр. Алар машинасын сүйреп, машинаның нөмірі түспеу керек қой, өздері түспеу керек дейсіз. Мені қашып кеткен бәрі. Айқай шудан кейін келген учаскелік полицей мардымды жауап бермеді. Әйтеуір жергілікті тұрғындар қазылған жерді көрсетіп жатып сендірді. Бірақ учаскелік инспектор болған жайға онша таңданбады. Әне күнде қазы мынаны ұшақ қой мен. Мынаны не жүрмін деген өзі ұшақ. Көріп тұрсыз, қазға қандай бір қазір апа тұрады. Бұл жер туралы білмедіңіздер сіздер? Не білеміз. Аға. Не бар бұл жерде тұратын? Бұл жерде фактілер болып еді. Не істейсіздер алынғанда ары қарай? Қалай шешесіздер бұл мәселені? Осы жабамыз деп едік, жабамадық қой. Жұрт у-шу боп жатқанда қаланың бас сәулетшісі келді. Тұрғындар шенеунікті ортаға алып, көрген қорлықтары мен шағым талаптарын жайып салды. Бұл жеке меншіктегі жер. Уақытысында приватизациямен алған. Мынаны полностью жауып таста дедім, жауып тастайды. Есік терезесін бәрін мынаны алып, жаңағыдай эскоблокпен ба крышпен ба мынаның бәрін жауып, оның бәрін сыртын әктетіп сіздерге. Ал жауып қойдыңыздар. Аға. Кім кепіл мынаяқтан сепі түспейін? Мысалы әні кірпішпен жабылды, мына пустың бәрі эскоблокпен жабылды. Состояниесін қараңыздаршы, 2 жылда қандай болған, не болды? Әрі сетіп түсіватыр. Бұның ішінде охрана бар дейді ғой. Қандай охрана? Қашқан ұшқаның бәрі осы жерде мысалы. Әкімдік өкілдерінің айтуынша, бұл жер ертек деген жауапкершілігі шектеулі серіктестікке тиесілі екендігі белгілі болды. Кезінде механикалық, түрлі техникаларды жөндеу орны болған көрінеді. Қожайыны бұл жерге жуырда еш нәрсе салатын ойы жоқ. Ал тұрғындар қираған ғимаратты бұзып, ашық алаң жасап беруді талап етіп отыр. Алаң құлалмайды, алаң құлалмайды. Бұл
Бас сөйлетші сұрақпен талаптың астында қалды. Жұрттың айқайына шыдамаған соң төңіректі қарағансып, көлігіне отырып тайып тұрды. Қаланың келбетін сақтау, адам өмірінің қауіпсіздігі сияқты маңызды қағидалар жекеменшік иелеріне жүрмейтін секілді. Айналып келгенде, ертек жауапкершілігіне қатысты мәселенің шешімі ертек күйінде қалатын түрі бар. Кәсіпкер бұл жерге ештеңе салмайды, ал әкімдік жекеменшікке қол сұға алмайды. Нақты мына күні шешіледі деп те кесіп айтылмады. Бас сөйлетшінің сөзінен осыны ұқтық. Түптеп келгенде азабын тұрғындар тарта бермек. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Тараз, Хабар 24. Шілдеде Қызылорда мен Маңғыстау өңірлерінде қуаңшылық болады. Синоптиктердің болжамына сүйенсек, бұл аймақтарда жауын-шашын мүлдем аз түспек. Әсіресе құрғақшылық Қармақшы және Қарақия елді мекендерінде болуы мүмкін. Қалған өңірде ылғал көлемі нормаға сай болғанымен, Ақмола, Ақтөбе, Қарағанды, Қостанай және Абай облыстарының кейбір аумағында жаңбыр тапшылығы сезіледі. Жетісу облысындағы Мойнақ ауылының тұрғыны өзінің шағын шаруашылығында күніне 150 литр қымыз бен шұбат өндіреді. Дертке дауа, жанға шипа болған ұлттық сусындарды ауыл мен қала тұрғындары алдын ала тапсырыс беріп, талап алып кетеді. Өйткені бұл күнде қымыз бен шұбатқа деген сұраныс өте жоғары. Шаруашылық сиыр сүтін өңдеумен де айналысады. Одан айран, қатық, құрт, ірімшік, май, кілегей сияқты түрлі өнімдерді әзірлейді. Жетісу облысындағы тілшіміз Ардақ Айбарлының бейнематериалына назар аударыңыздар. Миллионер Қажекенұлы Мойнақ ауылының іргесіндегі өзінің шағын шаруашылығында төрттіліктің бәрін өсіреді. 30 жыл бұрын Моңғолиядан ата жұртқа қоныс аударған қандасымыз өзісін екі бие сауып, 10 шақты ұсақ мал ұстаудан бастапты. Бүгінде оның шаруашылығында 100 шақты жылқы, 50 сиыр, 30 түйе, 400-дей қой ешкі бар. Бала күнімнен көріп өскенім мал шаруашылығы болды. 1991 жылы Улан-Батыр іргесінен Қазақстанға қоныс аударғаннан кейін ауылдан ауылға көшіп қонумен біраз уақытымды өткізіп алдым. 2000 жылы бұлайша қол қусырып қарап отырғаным жөн болмас деп Мойнаққа келіп осы істі бастап кеттім. Қасиетті Қараталдың жағасы бізге құтты қоныс болды дейді шаруа. Негізі сол үкіметтің берген бір тайынан бастадым ғой. Соны өсіріп жаңа жылқының саны 100-ге жетті. Ал түйе дегеніңізді жаңа сол жылқыны беріп айыр бастап сатып алып, сонан орнаған зат. Міне, көрдіңіз бе? Қараталдың жағасы малға жақсы. Содан қиналмаймыз, үлкен ұлы өзен ағып жатыр ғой. Миллионер ағамыздың зайыбы Майра саяси қызы қымыз, шұбат сатып, үйінде сиыр сүтін өңдеумен айналысады. Қазір бұл ұлттық сусындарға деген сұраныс өте жоғары. Шаруашылық пандемия жағдайында тұрғындарға қымыз бен шұбатты тегін таратты. Өңірдегі емханалар мен ауруханаларға да апта сайын жеткізіп тұрды. Қазір саудалайды. Бағасы базардағыдан 20-30%-ға арзан. Сұраныс деген енді біз әгі бір мәшінеге салып ап, базарға бар тұрмаймыз, ондай жоқ бізде. Үйімізден әкетеді, ош жүрет, ұрымчық жасап бердейді, құрт жасап бердейді, тұборғы жасап бердейді, қатық дейді, май дейді, шұбат дейді, қымыз дейді. Келген адамдардың талғамына қарай тамағымызды дәмді ғып, таза ғып, дайындап береміз. Қазақтың ұлттық сусыны қымыз бен шұбат мыңда бір ауруға ем. Әсіресе оны өкпе және онкологиялық ауруға шалдыққан науқастар үшін көптеп сатып алады. Бөртпені жоюға да жақсы көмектеседі. Миллионер аға мен Майра апай 3 ұл, 2 қыз тәрбиелеп өсірді. Екеуінің 7 немересі бар. Ұл қыздары мал шаруашылығының қыр-сырын өте жақсы біледі. Бүгінде ата-анасы бастап берген ата кәсіпті дөңгелентіп отырғанда сол ұлдары мен келіндері. Бұл енді екінің бірінен келе бермейді. Мал шаруашылығының жұмысы деген қиын. Оны білетін адам білет. Үкіметке қол жаймай, өз тапқан таянғанымызбенен енді бірде екеу қып, екіні үшеу қып өсіріп осындай тіршілікке жетіп жатырмыз. Мал шаруашылығында көмекшісіз іс бітпейді. Қожалық малшы ұстап, жергілікті тұрғындарды да жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Көмектесіп қой бағып жүрмін. Жалақымды береді. 180 мың аламын. Пенсионный фондтың бәрі жүріп жатыр. Бәрі жақсы. Мында қазір 400-дей қойым бар.
Мойнақтан шыққан миллионер ағамыз еңбектің наны тәтті болатынын балалары мен немерелеріне үнемі айтып отырады. Ауыл іргесінде базымен 500 гектар жайылымдық жері бар. Оны бар тапқан таянғанын жиыстырып, 20 миллион теңгеге сатып алыпты. Техникасы да сақадай сай. Шаруа бүгінде малын жайлауға айдайтын деңгейге жеткен. Ардабек есімді ұлы текелінің тауында жылқы бағады. Менің ісімді жалғастырып, мынау қара шаңыраққа тұтқа болып отырғанда осы ұл қыздарым, ұрпағының саналы еңбекқор болып өсіп, азамат атанғанын көрудің өзі бір бақыт. Қазақстан халқын қасиетті Құрбан айт мерекесімен құттықтаймын дейді миллионер ағамыз. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Жетісу облысынан. Арнамызға келіп түскен ақпарат легі осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар.